Адам ағзасының 65% судан тұрады дейді. Жаздың ыстық кезі, біз әрине шөл дейміз, бірақ су ішудің де өз тәртібі бар. Қалай ішеміз, қай уақытта ішкен абзал, ағза сусындаса не болады? Бүгін теледәрігерде талқылайтын боламыз. Амансыздар ма, қымбатты көрермендер? Біз тікелей эфирдеміз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігерді бастайық. Жаздың ыстық мезгілінде шөлді қалай басуға болады? Суды қалай дұрыс ішеміз? Неге су ішсек ісінеміз? Ағзаның сусыздану белгілері туралы теледәрігерлер айтады. Бүгін бізде тікелей эфирде нефролог дәрігер Гаухар Әлібек қызы, терапевт Абай Құрматханұлы, сурдо аудармада Жанбота Ерлан қызы тікелей эфирге хабарласып, сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Бүгін біз суды қалай ішуіміз керек? Неге біз су ішсек ісініп кетеміз деген сұрақтар редакциямызға көп келуде. Осы сұрақтардың жауабын дәрігерлерден сұрайық. Алдымен Гаухар Әлібек қызы, судың ағзаға тигізетін пайдасы туралы айтайық. Қайырлы күн. Су жалпы біздің ағзамызға қажетті, өте қажетті маңызды элемент болып табылады. Яғни біздің әр ағзамызға от деген жеткізу қызметін атқарады, және де терморегуляциялық қызмет атқарады. Біздің ағзамыздағы дене температурасын қалыпта ұстап тұруға қызмет атқарады, және де біздің ағзамыздағы әр түрлі клетканы өз формасында ұстап тұруға көп көмек көрсетеді. Жасушалардың ұзақ өмір сүруіне де судың қатысы бар, иә? Иә. Біздің ағзамыздың жалпы әр органның ұзақ қызмет етуі де осы суға байланысты болып табылады. Демек, ұзақ өмір сүруімізге де судың көп әсері бар, иә, Абай Құрматханұлы? Жалпы адам организмінде бізде 3-тен 1 бөлігі судан тұрады дедік қой. Процентпен шығатын болатын болсақ, яғни 80-85 жағдайда, пайыз жағдайда деп аталынады. Ал енді соның ішінде адамның өміріне ең маңызды органдар бар. Оның бір ретінде бізде ми органы. Ол жерде яғни 85-95 пайызға дейін, яғни судан тұратындығы анықталған. Ал енді кәрілік жасқа қарай өтіп бара жатқан кезде адамдарымызда судың адам мөлшерінде су азаятындығы, яғни 60-50 пайызға дейін азайып кететіндігі байқалған. Ал енді қарттық жасқа қарай судың деңгейі азаюына байланысты адамдарда сүйектің сынғыштығы және организмдердің дұрыс жұмыс жасамауы басталып бастайды осындай аурулар. Абай Құрматханұлы, мынау біздің адамның ағзасы су аз ағза деп айтайық, иә? Бұндай кезде адамның ағзасында су аз болған жағдайда қандай органдарымызға кері әсерін тигізеді? Қай органдардың жұмысы тежеледі? Ең бастысы, яғни бізде адам организмінде су аз болатын болса, ең бастысы бұл жерде адамның миына бірінші әсер етеді. Ең бірінші таңда. Одан кейін барып адамның денесінде су аз бола бастайтын болса, мынау терілеріне, яғни бізде құрғақшылықтар алып келе бастайды. Тері құрғайды. Тері құрғай бастайды. Одан кейін бар біздің адамның денесінен су арқылы бөлінетін ол гормондар, гормондардың бұзылыстарын алып келе бастайды. Дұрыс өндірілмеуіне, структурасының дұрыс шықпауына. Және одан кейін бар бізде әрбір тамақты ішкен кезде сөлдер бөлінеді. Яғни жастар бөлінеді мысалға. Соның бәрінің атқаратын, бөлдіретін, яғни ол су болып табылады. Біз сілекей бездері арқылы тамақты шылап шындырып, амилаза ферменттері шығады ол жерден, тамақты ерітуіне де көмектеседі. Ол жерде де су адам организмінде төмен болатын болса, олар да азайып кетеді. Соған байланысты адам организмінде ең бастысы жаңағы бас гормондарға, және одан кейін барып гормон нерв пен импульстарды бірге беретін нейромедиаторлардың арасында да су көріп қажет болып табылады. Оған да су қажет. Міндетті түрде. Және одан кейін барып мидың консистенциясын дұрыс ұстап тұру үшін оған да су қажет. Бүкіл организмнің, яғни адамда эластикалық қызметті беретін, шеміршектердің серпімділік қасиетін беретін, бұлшықеттерге яғни күштілік беретін, және оның бәрін жиырылып қайтадан жинауға қасиет беретін ол да су болып табылады. Сол үшін адам организмінде судың маңызы өте көп. Соған байланысты, яғни біз суды осылар құйсақ, мөлшермен құйсақ, деңгейінде ішуіміз керек, иә? Деңгейінде ішуіміз керек болады. Ал енді бұл жерде тағы бір нәрсе бар. Адам организмінде мөлшерден тыс суды да ішіп қоятын адамдар болады. Әсіресе осындай жаздың ыстық мезгілінде, мезгілдерінде. Өйткені себебіне байланысты, күннің ыстығына байланысты, яғни адамда гипертермия жүріп жатады. Денеден, яғни терілердің көп бөлінуі, және одан кейін адамның шөлдегіштігі. Суды көп ішу арқылы бұның бір жаман жері, судың адам организмінде натрий деген элемент бар. Яғни көптеген элементтер, соның ішінде натрий. Натрий, яғни адам организмінде суды ұстап қалу қаупі, ұстап қалатын қасиеті бар, клетка ішілік. Ал енді сол суды көп ішкен кезде натрийді, яғни организмінен шайып жібереді, натрийдің көлемін азайтады. Сол кезде біздің жасушаларымыз жасушаның ішінде, яғни клетканы ұстау азаяды да, одан кейін бар клетка сыртылық ішке қарай, яғни су көбейіп кетеді. Сол кезде адамдарда, яғни ісіктер пайда бола бастайды. Біздің қан тамыр суды көбірек қабылдаймыз ғой, гипергидратация деп айтамыз.
біздің қан тамырларымыз оны ұстай алмайды, оған күші жетпейді. Сол себепті де клетка аралық пространство дейміз, қуыс сонда тарап кетеді. Сол кезден бастап уже біздің ағзамызда жалпы көріністерді көре бастаймыз. Сусыздану. Сынып жүреміз, иә. Мысалы, сусызданудың өзінің белгілері бар. Яғни біздің организмге бір сигнал келеді. Ол сигналға жеткізбеуіміз керек. Сусыздануға жеткізбеуіміз керек. Енді бірінші ауыз қуысының кебуі, терінің құрғақтығы, көздің ішке қарай шүңірейіп кетуі, кіші дәретке шығу, яғни бөліну азаяды. Оның түсі де өзгереді. Әрине, әрине, оның түсі де өзгереді, оның құрамы да өзгереді, иісі де резкі бола бастайды. Сол себепті де өзінің мөлшерімен суды белгілі бір уақытта емес, кәдімгідей күнделікті қалыпты деңгейде ішіп қабылдап отырған дұрыс. Көрермендерді толғандыратын сұрақтың бірі, неге мен су ішсем ісініп кетем, демек суды азайтуым керек деген ұғым бар. Жалпы адам ағзасы су ішкенде ғана ісінеме, ісінудің белгілері қандай, оған не себеп болады? Алдымен бейне материалға назар салайық, ал біз тікелей эфирде өздеріңізге теледәрігер кеңес беретін тағы да ескертеміз. Хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде жолдаңыздар. 15 жасқа дейін баланың ағзасы 75% судан тұрады екен. Ал өскен сайын бұл көрсеткіш шақырын азайып, 50%-ға төмендейді. Бұл су мөлшері ұсақ жасушалардан бастап, жүрек, ми, өкпе, бүйрек, тері мен бұлшықеттерде болады. Тіпті сүйектің құрамында да 31% су кездеседі. Адам бойында осынша су болғанымен, ол күн сайын зәр шығару, тер бөлу арқылы өз мөлшерін азайтып отырады. Егер оның орнын толықтырмаса, сусыздануға алып келеді. Сондықтан балаңызға да уақытында су ішу маңызды. Су дене температурасын қалыпта ұстап тұрады, зат алмасуға қатысады, жүйке талшықтары мен гормондар жұмысының түзілуіне атсалысады. Сіз 2 стақан су ішкеннің өзінде зат алмасу процесіңіз 30%-ға дейін жұмыс жасауын жылдамдатады. Ішектің жұмысын жақсартып, іш қатудың алдын алады. Ал су ағзаға толықтай сіңіп пайдалы болу үшін қалай ішкен дұрыс? Таңғы асты одан су ішіп болғаннан кейін 15-20 минуттан кейін қабылдаған дұрыс болады. Яғни кей уақыттарда лимон қосылған су және де құрамында минералды заттармен байытылған суларды қабылдау, ол ішектің және өттің бөлінуіне асқазанның ішек трактісінің дұрыс жұмыс істеуіне өте көп әсерін береді. Ашқарынға ішілген су организмдегі биологиялық процестердің барлығының активтенуіне, белсенділенуіне алып келеді. Балаға суды отырып ішуді үйретіңіз. Суды көп мөлшерде бірдеммен үзіліссіз ішуге де болмайды. Асықпай бір-екі ұрттап ішкен жөн. Баланың жеке шөлмегі болғаны дұрыс, ал пластик бөтелкені бір-ақ рет қолдану керек. Өйткені оны келесі күні қолданғанда пластик құрамындағы зиянды заттар су сапасына кері әсерін тигізеді. Ал су ішу бүйректің жұмысына қалай әсер етеді? Адам су ішкенде неге ісінеді? Студиядағы теледәрігерлеріміз айтады. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Көп жағдайда біз суды көп ішсек, бүйрекке кері әсерін тигізеді. Сол бүйректің қызметінің бұзылысынан ісінеміз деп ойлаймыз. Шындығында солай ма? Шындығында жоқ, негізі олай емес. Яғни негізгі бүйректің қызметін айта кетейік. Бүйректің қызметі біз тәулігіне 180-200 литрге дейін қан фильтрацияланып өтеді. Ол фильтрацияланған қаннан 2 литрге дейін зәр бөлінеді. Яғни экскреторлық қызмет атқарады. Одан кейін гормонды реттейді. 2 литрге дейінгі зәрді біз бір тәулікте шығарып үлгеруіміз керек. Бізде шыққан ішкен сұйықтық пен шыққан сұйықтық тең сәйкес келу керек негізі. Ал біздің зәріміз көп жағдайда аз мөлшерде шығады. Оның барлығы организмде бір ауытқу бар деген сөз. Келесі ол қан қысымын реттеуге қызмет атқарады. Яғни ренин ангиотензин альдостерон деген жүйе бар. Сол арқылы біздің қан қысымын реттеп отырады. Келесі витаминді, яғни D витаминін активті түрге өткізеді де біздің сүйектерге тасымалдайды. Келесі эритропоэтин деген гормон бар. Яғни біздің ағзамызда анемия болып жататын болса, яғни көбінесе әйелдерде анемия болып жатады. Осы көбінде қандай да бір қан диабетімен, бүйректің 3-ші стадиясынан бастап 5-ші стадиясына дейінгі пациенттерде уже эритропоэтин гормонының өндірілуін бұзылғаннан байқаймыз. Яғни қалыпты да эритроцитінің өмір сүру ұзақтығы 120 тәулікке дейін болатын болса, бүйрек ауру кезінде 80 тәулікке дейін қысқарады. Енді ісіну не үшін болады жалпы? Ісіну біз ішкен кезде ол ішек арқылы таралу керек. Яғни вне клеточный жидкость дейміз, таралу керек. Ол таралған мен ұстап тұрамын. Яғни вне клеточный жидкостьқа емес, яғни клетка ішіне тарайды. Сол кезде тіндерді ісінеді ғой, тіндерді қараңыз. Тіндерде ісіну пайда болады. Сол себепті біздің ағзамызда ісіну болады.
Қай кезде сыну болады? Бізді суды көп ішкен кезде сыну болады. Яғни жаңа қан тамырларымыз... Су ішкенмен дұрыс бармай тұр, біздің ағзамызға? Әрине, суды көп ішеміз ғой. Яғни біз сусыздануға дейін жеткізіп тұрмыз. Ондай сигналға жеткізбеуіміз керек. Және суды аз ішкенде, яғни біздің ағзамыз запас, сұйықтық запас жинағыз келеді. Сол себепті не... біздің ағзамыз ісіну мүмкін. Келесі тұзды, ащы тағамдарды көп жейтін адамдарда ісіну көп болады. Өйткені біздің ағзамыз сол сұйықтықты шығаруға көп, өте көп энергия жұмсайды. Одан кейін бірден мұздай суды ішкен кезде. Өйткені асқазанымыз, біз оны ішек арқылы тарайды дедіңіз ғой. Ішекке таралу үшін асқазан оны жылытады 37-39 градусқа. Оған энергия жұмсайды. Ал энергияны қайдан алады? Ол ағзалардан алады. Бүйректен алады, бауырдан алады, асқазан өзінен алады. Яғни әртүрлі иннервациясынан алады деген сияқты. Енді ісінудің өзінің себептерін сіз жаза беріңіз. Біз хабарласқан көрерменді байланысқа қосып, сауалына жауап береге. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Иә, айта беріңіз. Я? Мен есімім Жанар, Шымкент қаласынан хабарластырмын. Жасым 56-да, мен осы судың, ішудің мәнісін осы уақытқа дейін әр түрлі айтады. Қайнаған суды суытып іштейді. Ал біреулер айтады, жоқ, ол қайнаған суды ішуге болмайды дейді. Колонкадағы суды бір суткіге жа баклашкаға құйып, ертесіне соны ішіңіз хлорын тұндырып дейді. Одан кейін барып, бұл суды ішкен кезде түрдеп тұрып ішу керек дейді, біреу айтады, сонда ішекке до конца ағады дейді, а біреулер айтады, отырып ішу керек дейді, соны маған түсіндіріп бересіздер ма, өтініш. Түсінікті. Саламатсыз ба? Су ішу тәртібі қалай болу керек? Сұрағын түсіндік, бұл кісі айтады, қайнаған суларды. Иә, дұрыс, қайнаған суды бірінші қайнатып, суды одан кейін барып салқындатып ішу, бұл жерде яғни инфекция ошақтарының яғни алдын алу үшін біріншіден ол жерде де судың да құрамында қай жерден келген су, яғни жер құдықтан да алды ма, можда әлде тазаланбаған, яғни нелерден арнизон туындыларынан алды ма, жердің астындағы сулардан. Яғни соған байланысты ол суды қайнатып ішесіздер, бірақ қайнатып енді ыстықтай ішу маңызды емес, яғни бөлме температурасындай салқындатып, яғни ішуге болады токсилерге. Ал енді екіншіден мұздай суды жаңада айтып кетті дәрігеріміз, қандай әсер беретіндігін. Ол жерде, яғни суды ішкен кезде адамдар негізі отырып ішкен дұрыс. Тұрып-тұрып ішкен кезде адамдардың өне бойына яғни ішкен кезде, яғни судың төменге қарай асқазанға түсіп, біз асқазанға біріншіден қатты күш саламыз. Салмақ түсіреміз біріншіден. Одан кейін барып ішек жолдары арқылы, яғни тез фильтрация арқылы бізде яғни зәр арқылы шығып кетеді. Адам организмге қанға сіңіп үлгермейді су. Көп пайызы. Бұл тұрып ішкен кездегі. Ал енді отырып ішкен кезде, яғни адамдарға бірінші өң ішіне, және одан кейін барып асқазанға, асқазаннан кейін 12 ішек, аш ішектерге арнайы өзінің амплитудалық уақыттарымен яғни жетеді. Сол кезде ішетін болсаңыз, сіңірілу уақыты, судың да сіңірілу уақыты адам организмінің мөлшерін өзіне керекті мөлшерін алады солай. Ары қарай ол фильтрация жасалынады да, керекті мөлшерін зәрмен керектісін бөліп тастайды. Яғни су ішу тәртібінде ең бастысы отырып ішкендеріңіз абзал. Ал енді қалалық жерлерде құбырлар арқылы хлорланған суды біз тұтынамыз. Хлордың да өзінің ағзаға тигізетін зияны бар. Қалай ішеміз? Бір тәулік бойы тұндырып қоямыз ба? Бізде яғни су қалалық су орталықтарында хлорды қосады, өйткен себебі инфекциялық ошақтарды бактериялардың алдын алу үшін. Бірақ қазіргі таңда неше түрлі фильтрлер бар, яғни тазалау арқылы ішілетін сулар бар. Фильтрлік суларды қолдансаңыздар болады. Ал фильтр болмаған жағдайда? Болмаған жағдайда хлорды тұнбаға тұндыру керек болып табылады. Содан кейін барып ішу керек. Демек бір тәулік сақтап қойды? Сақтаған, дұрыс. Сол кезде хлор ұшып кете ме, не істейді? Жоқ, хлор тұнбаға түседі. Хлордың салмағы судан қарағанда кішкене ауырлақ болады. Тұнады дейсің? Тұнады олар, төменге қарай түсіп. Тұнғаннан кейін таза суды яғни бөліп алып ішсе де болады. Жанар апай, естідіңіз ғой? Жауабыңыз? Естім, только баклашкаға емес, суды сонда банкі, стеклянный банкіге сақтайын ба? Суды сақтаудың яғни қызмет ең жақсы нәрсесі бұл стеклянный нәрсеге сақтаған дұрыс. Яғни шыны ыдыстарға. Ал енді мынандай графиндерге, иә? Пластмассалық құтыларға сақтаған кезде, яғни ол жерден өзінен бөлінетін молекулалық атомдар өзгерістеріне алып келуі мүмкін су көп тұрған сайын. Сол үшін изотоникалық өзгерістер болмас үшін судың өз қалпын сақтау үшін, яғни шыны ыдыстардан ішкеніңіз абзалырақ болады. Түсінікті ғой? Рахмет. Жақсы. Сізге де рахмет хабарласқаныңыз үшін. Біз бүгін күнделікті өмірімізде, өмірге келген сәттен бастап өмірдің соңына дейін тұтынатын судың
шу тәртібі туралы айтып жатырмыз. Ал ісінуге келетін болсақ, неге ісініп кетеміз осы? Суды ішпей қойсам, ісінбейім, жақсы болып қалам деу мүмкін кейбір көрмендер. Бірақ әсіресе азанда тұрған кезде көбісі ісініп кетеді ғой. Қолдарын тіпті былай саусақтарын ия алмай қалып жататын. Ол таңда тұрған кезде ісіну деген, яғни түнгі уақытта жатар алдын бірден су ішіп ұйықтаған, немесе тұзды, ашытағанды көп жеген пациенттерді, яғни ағзада шығара алмайды тұзды. Сол себепті мешки под глазами дейміз, беттің асты, көзің асты, көгеріп ісініп тұру, соның барлығы сол себептен. Енді ол қысымдарға байланысты. Гидростатикалық қысым дейміз. Мысалы, артерия бізде қанды алып келеді. Оның ішінде біздің ағзамызға қажетті барлық зат алмасу процестері бар. Вена арқылы алып кетеді. Яғни вена арқылы алып кеткенде онда бізде бөлінген барлық CO2, көмірқышқыл газы, әртүрлі біздің ағзамызға қажетті емес сулар соның бәрін шығарады. Ал енді қараңыз, гидростатикалық қысым не үшін келеді? Жаңағы алып келген артерия арқылы алып келген барлық ағзамызға қажетті заттарды біздің қан тамыр қабырғасына қарай ұрады. Яғни қан тамыр қабырғасына қарай итерген кезде онда біздің ағзаларымыз бар. Сонда ағзаларымызға бізге барынша көп зат алмасу процестері жеткенін қалайды. Ал суды көп ішкен кезде, немесе белок қараңыздар, белокты не үшін қойдым? Біздің ағзамызға белок тұрақты түрде түспеген кезде, бауырмен синтезделмеген кезде, және де зәрмен көп жоғалған кезде, мына белок өзінің несін жоғалтады, белок жоқ болады. Сол кезде жаңағы біздің стенкаға зат алмасу процесі емес, су өтіп кетіп жатады. Қабырғасынан су өтіп кетіп жатады. Ал белок бұл жерде барьерлік қызмет атқарады. Ал жаңағы себептерге байланысты, қандай да бір себептерге байланысты, белок жоқ болған кезде ол біздің ағзамызға өтіп кетеді. Сосын бізде ісіну болады. Яғни тіндерде ісіну болады. Онкотикалық қысым, яғни қант пен тұзды көп жейтін яғни адамдарда осы ісіну болып жатады. Ал осмотикалық қысым деген суды өзіне тартатын несі бар, қасиеті бар қысымның, осы қысымның. Яғни гипергидратация. Біз суды көп ішкен кезде ағза үлгере алмайды оны шығаруға, бөлуге, тер арқылы болсын, қалай болсын, зәр арқылы болсын. Сол себепті онкотикалық қысым өзіне тартады. Жаңағы суды өзіне тарту қызметі бар. Сол себепті бізде тінаралық пространствода сұйықтық жиналып, адам ағзасында ісіну болады. Енді әрқайсы өзінің әр ауруларға байланысты ісіну болады. Мысалы, бүйрек ауруы кезінде бауырлық ісіну дейді, оны біз ажыратуымыз керек. Мысалы, біз су ішіп ісінген кезде бірден бүйректі деп ойлаймыз. Біздің түсінігімізде бүйрек бірінші мұйға келеді. Өзінің ісінудің өзінің характерлары бар. Қай ісінуге байланысты, өйткені бүйрек ісінуі ол тестообразный болады, жұмсақ болады, қолды басқан кезде қолдың ізі қалады, бірден жайылады деген сияқты. Оны әр ісінуді дифтиагностика жасап ажыратуымыз керек. Тағы бір көрерменіміз бар, байланыста тұрған. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз. Сәлеметсіз, айта қойыңыз сұрағыңызды. Мен сұрағым бар еді, мен күйеуім қанша жылдан бері больницаға барып, больницаға көрініп жүр, олар себебін таппады, осы бүгінгі неге байланысты тақырыпқа байланысты. Су, адам негізі 1,5 литр, 2 литр ішу керек қой күніне. Ол кісі көбірек ішеді. Соны білсем. Саламатсыз ба? Тағы да бір. Ол жерде сіздің күйеуіңізде суды көп ішкені, ол бізде жажда центр болып табылады. Және одан кейін бар адамның мидың орталығында, яғни шөл қанбаушылық қызметін атқаратын. Ол жерде адам организмінде норма бізде айтамыз, яғни ол орташа есеппен 1,5 литрден бастап 3,5 литрге дейін аралықта бұл норма болып, стандарт болып табылады. Бірақ әр адамның организмі әртүрлі. Біреуісін денесін алып денелік болады, оның осы қан тамырларының жүйесіндегі кеңдігі болады. Және де одан бөлек те ауруларға да байланысты. Кейде адамның организмінде суға қатты тұтынатын тәуелді болады. Яғни бізде қант диабетін білесіздер өздеріңізге, қант диабеті кездерінде адам аузында кермектік, яғни ешқашан суға не істемеу, шөлі қанбаушылық қасиеті болады, сол кезде суды көп ішіп тұрады. Енді бұл жерде бұл кісілерге тағы бір нәрсесі, суды көп ішкен сайын бұл кісілер зәрге де көп шыға бастайды. Бұл яғни қант диабеті кезіндегі ауруларда. Эндокринолог дәрігерге тексеру керек. Әрине, сол сияқты осындай аурулар өте көп. Сол үшін ол кісі біріншіден, тағы да екіншіден деген суды көп ішуінің себебі тұзды қосылыстарды, яғни тұздарды аз қолданса, тек қана біреулер тәттіні ғана жейтін, сладкое ешкі дейді ғой енді, сондай тәттіні ғана жеп, бірақ тұзды тамақтарды көп жемейтін кісілерде де осындай шөлмектік, яғни суға қанбаушылық болады. Раушан, сіздің жолдасыңыздың салмағы қанша килограмм? Салмағы бір 78 деп отыр.
Екі жарым метр қалып жарымын. Негізі контроль жасау керек қой, гидробаланс. Ішкен су мен шыққан су тең ба, соны байқау керек ол басқа да ауруларын. Бұл жерде негізі күйеуіңізді, яғни дәрігерге апарасыз. Суды не үшін ішіп жатқандығын анықтау қажет болып табылады. Ең бастысы бізде дифференциалка дейді, яғни дифференцировка жасаймыз, екі ауруларды ажыратып аламыз. Мүмкін бұл патологиялық или патологиялық емес, бұл нормада өзінің суға қанбауы болуы мүмкін. Соған байланысты жергілікті, яғни поликлиникаға барыңыз, яғни тексеріліп береді. Ал енді тағы да бір нәрсесі, жаңа тұзды тамақтарды аз қолданып жатыр ма, жоқ па, оның бәріне ғана мән беру қажет болып табылады. Бүйректі ұшатты болған, бүйрек ауыратын, бүйрек алғанда бір осы 2017 жылдар қойдым, аяқ басы бәрі сынып кеткен. Барып жатып еді, бүйрек деп сөйтті, одан кейін өзі көрініп еді, абырай сақырға тапсырғанда ешқандай сақыр болмады. Болмады. Бүйрек ауырса енді жалпы қандай диагноз екені белгісіз, бірақ бүйрек ауырса, ісіну болса, онда суды шектейміз, өйткен ағзамыз онсыз да сұйықтықты шығара алмай жатқан кезде, бүйрегіміз онсыз да токсиндерді шығара алмай жатқан кезде, біз одан сайын су ішіп, ағзан ауыртпауымыз керек, ауыртпашылық салмауымыз керек, сондықтан да суды шектейсіз, нефролог дәрігерге барасыз, барлық керекті анализдерін береді сізге, тапсырасыз, одан кейін қайттан консультацияға келесіз, сізге барлығын түсіндіріп береді. Сосын екінші сұрағым сіздерге, фильтр үйде бар, сол фильтр суды балаға қайнатпай беруге бола ма? Қайнатпай беруге болады. Негізі қайнатқан су ол өлі суда, онда бізде ағзаға қажетті ешқандай элемент қалмайды. Сол себепті суды қайнатпай бөлме температурасында берген дұрыс, барынша отырып ішкізгеніңіз дұрыс. Рахмет сіздерге. Раушан, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Абай Құрматқанұлы қанын тексергенде қанттың мөлшері қалыпты деп айтты дейді. Ал енді көп шөлдеудің белгісінің бірі ол қант диабетіне деген сұрақ туындайды. Бұл тек қана қанттың мөлшеріне байланысты ма, жоқ әлде гормондардың бұзылысына да байланысты ма? Қалай тексерілген? Жалпы бізде яғни қант диабетінде адам организмінде яғни қанттың жоғарылау мөлшеріне байланысты адамға соған байланысты яғни диагноз қойыла бастайды. Яғни алғашқы диагноз ары қарай толық зерттеулерден кейін барып диагноз қойылады. Ал енді бұл жерде қант диабеті екі түрі бар. Бірінші тип, екінші тип бар. Бірінші тип бізге гормонға тәуелділік болып табылады. Яғни ол көбінесе жас балалар, кішкентай нәрестелерден бастап, яғни орта жастағы, яғни 20-25 жасқа дейінгі аралықтарда кездеседі. Ал енді бізде екінші тип, яғни ол гормонға тәуелсіз, яғни ол жерде не болады? Адам организмінде оларда инсулин бұл гормоны қантты, яғни бауырға жеткізушілік, тасымалдаушылық қызметін атқарады. Ол адам организмінде бар, дұрыс жұмыс атқарады, бірақ ол жерде байланыстырушы қантпен, яғни инсулинді байланыстырушы рецепторлар дұрыс дамымайды. Қай типінде адам шөлдейді қант? Екеуінде де, екі типте міндетті түрде. Ол жерде өйткені адам организмінде жалпы біз қандай да бір тамақты қоректенетін болсақ, көмірсулар түседі. Көмірсудың оның топтарына білесіздер, полисахарид, моносахарид, дисахарид, оның үшін фруктоза барлығы кіреді, оның бәрі бізде қант болып саналады. Ал енді адам организмінде олардың бәрі көбейіп кететін болса, адамда шөлдеушілік қызметі атқара бастайды. Тағы бір көрерменіміз бар екен байланыста тұрған. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз сізді, қандай сауалыңыз бар, айта қойыңыз. Сәлеметсізге. Айттым ғой жаңа. Морозилькеге қойып, мұз батып, мұз қойып, соны ерітіп, сондағы ішем мен. Сол мұз болған кезде судың элементтері ішіндегі пайдалы нелері өліп кетпей ма, деп өліп қалмай ма, деп ойлап отырмын. Айтып сұрап тұрмын. Иә, негізі тау суы, мұздай судың пайдасы зор деп айтамыз. Бұл кісі арнайы қатырып, сосын жібітіп ішеткен дұрыс па? Дұрыс, бірақ температурасын төмендету керек, бөлме температурасына дейін төмендетіп ішкеніңіз, сол сіздің денсаулығыңызға жақсырақ болып табылады. Мұздай су ішпеңіздер, мұздай су ішіп, тағдай арғыра басқа да ауруларға алып келесіздер, өйткені тамақтың ісініп ауруларын алып келуі мүмкін. Сол үшін, яғни дәрігеріміз айтқандай, бөлме температурасында ішіңіздер суды. Ал енді бұл жерде екі нәрсе бар. Суды қатырып ішудің денсаулыққа пайдасы туралы арнайы сюжет бейне материал дайындаған еді. Қатырудың жолы, одан кейін судың қай бөлігін сүзіп ішіп аламыз, мұздатылған судың барлығын ертіп бірден ішуге бола ма болмай ма деген дүниелерді айттық. YouTube-та толық нұсқасын көруіңізге болады. Және мүмкіндік болса, біз бүгін теледәрігердің парақшасына осы бейне материалды қайта жүктейік. Жалпы қатырып, мұздатып, ішкен судың пайдасы бар. Зор әрине. Түсінікті ғой сізге, апа? Жақсы.
Ага, хабарласқаныңызға рахмет, құрметті көрермендер. Біз бүгін су ішу тәртібі, ыстық кезде шөлді қалай басамыз, су біздің ағзамызда қандай маңызды рөл атқарады, және суды көп ішкен жағдайда қандай ағзаға зиян келтіретінін айтудамыз, қандай ауру түрлерінде суды көп ішуге болмайды, дәрігерлер жауап береді. Бізде қазір шағын ғана үзіліс, хабарласыңыздар. Бүйрек қалыпты жұмыс істеу үшін суды қалай ішу керек? Ал бүйрек аурулары бар науқастар суды қалай ішу керек? Теледәрігерлер айтады. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі бойынша әлем тұрғындарының 10% түрлі бүйрек ауруларына шалдыққан. Ал бүйрек аурулары өлім жітім дерегі бойынша алдыңғы қатарда. Сондықтан да бүйректің қызметі бұзылса, суды ішу тәртібі туралы сұрақтарыңыз болса, бүгінгі студиядағы нефролог дәрігерге сауал қоя аласыздар. Ал біз бағдарламамызды жалғастырайық. Абай Құрматханұлы, көп жағдайда біздің аяғымыз ісіп кетеді. Бұның барлығы суды көп ішкеннен бе, жоқ әлде суды аз ішкеннен бе? Көрермендерге түсіндірейік, иә? Себебі неде? Қазіргі таңда көбісі әсіресе азанға тұрғандығы кезде, яғни аяқтарымыздың ісініп кетуі байқалып жатыр. Кешке жұмыстан келгенде де аяқ ісіп кетеді. Келгеннен кейін дейді. Той томалақта отырсақ аяғымыз ісіп кетеді. Айта берсе көп, оның не себептері бар. Бірақ қазіргі таңда ең басты себептерінің бірі, яғни адамдарда аяқтарында, яғни варикозды расширение, яғни варикозды қанның, яғни үйіліп тұрулары, яғни тромбтардың пайда болуы нәтижесінде болады. Яғни бұл вена қан тамырларында. Енді бұл жерде екінші тағы да бір себебі жүректің жеткіліксіздік нәтижесінде қатты семіздікте, және одан кейін бар үшінші себебі аяққа қатты нагрузкалық, яғни массалы жұмыс жасауда. Әсіресе болатын, яғни тренажер залдарында жұмыс істейтін, тренировка жасайтын жігіттерде, кісілерде болуы мүмкін. Және де одан кейін барып алыс сапарларда келе жатқан кезде ұзақ отыру нәтижесінде, яғни көп кісілерде аяқтың ісінуі пайда болады. Жұмыста да ұзақ уақыт біз 8 сағаттан аса бір орында отырсақ та аяқтың ісінуі болады. Себебі өйткені циркуляцияның дұрыс болмау нәтижесіне, яғни бізде артерия қан тамырлары келеді, ол жерде қысым өте жоғары, ол ұйып тұрып қалмайды, застой болып қалмайды. Одан қатты, яғни давлениемен төменге қарай түскеннен кейін енді бұл жерде анастомоз болады. Яғни анастомоз кезінде артерия қан тамырынан басқа клеткалардың бәріне таза қан кетеді, және ескі қандардың барлығы, яғни вена қан тамыры арқылы, яғни жоғары қарай көтеріліп кету керек. Бұл енді сол жерде ұзақ бір орында отырғаннан болатын түсінік. Yeah. Ал енді көп су ішкен кезде де сынып кетеді. Су көп ішкен кезде өйткені себептеріне келетін болсақ, бізде мембрана қабаттары, жаңада дәрігеріміз айтып кетті, мембрана қабатындағы белоктық түзілістердің, яғни мембрана дегеніміз бұл қан тамырының сыртындағы ұстап тұратын, яғни қабыршық қабаты, стенасы болып табылады. Ал жөнді осы жерде бізде келетін болсақ, мембрана қабатында эластикалық, ол жерде мембрана қабатында түгел ғана ол тек қана жабық пространство емес, ол жерде мембранаға кіре алатын өзінің диаметрі мөлшері бар арнайы ашық алаңдар болады. Сол жерден, яғни сол ашық алаңдарына сыртқы жақтан, яғни қоректік заттар, өздеріңізге бір белгілі, тілдің астына қойып дәрі ішетін адамдар бар ғой. Вот сол кезде, яғни тіл тамырға бізде атом молекулаға шашыраған препараттар қан тамырларының мембранасы арқылы, тесіктер арқылы өте алады. Ол жерде сол диаметрге сай. Енді осы өте алатын мембрана кезінде қабаттар, тесіктер үлкейген жағдайда болатын болса, ішкі қан тамырларда қысым жоғары болады да, мембрана қабаттарынан су атқап шығып кететін кездері болады. Сол кезде сінеміз. Сінеді. Ол да бір фактор. Екінші факторына келетін болсақ, адамның қозғалыссыз отырады. Қозғалыссыз отқан кезде артерия қан тамыры келіп жатыр, вена қан тамыры дұрыс қайталмайды. Өйткені адамның аяғының орналасу регуляциясы дұрыс емес. Қысылып кетіп жатқаннан кейін ол жерде қысым жоғары, тағы да ісік болады. Ал енді үшіншіден келетін болсақ, аяққа көп нагрузка түсіріп, яғни және тромбтардың пайда болуы нәтижесінен қанның регуляциясы көбінесе бұл причина негізі венозды қан тамырларда әсерінен болады. Түсінікті. Үшіншісі жүрек жеткіліксіздігі деп айттық. Және атеросклерозды, яғни бляшкалардың жиналуы нәтижесінен айналып келген кезде ол да бір тромбтың түрі. Ісінудің қай түрін алмасақ та ол қысымға байланысты болады. Қысым жоғарылап кетеді, қысым төмендеп кетеді, жаңағы әртүрлі қысымға сәйкес жиі аяқтағы ісіну ол қысымға байланысты, тікелей байланысты болып табылады. Жаңа вена алып кетеді дедік қой соңғы өнімді, сол венада
жылдарда қысым көбіне жоғары болған кезде, әсіресе варикоз кезінде сол, бізде ісіну көп болып жатады. Бірақ адамдар мән бермейді. Профилактика ретінде адамдарға сразу айтып кетесіз. Осы жерде аяқтарыңызды үйге барғаннан кейін жұмыс шаршайсыз да көбісі, яғни бір орында отырдыңыздар ұзақ, иә? Үйге барғаннан кейін аяқтарыңызды көтеріп, яғни кішкене жатып демалсаңыздар, сіздерге яғни бірден бір септігін тигізеді аяқтарыңыздың іспеуіне. Бүйректің қызметі, бүйрек біздің ағзамыздағы зертхана дейміз, судың барлығын фильтрлеп, қанның барлығын фильтрлеп, қызмет атқаратын бүйректің жұмысы нашарлаған кезде біз сінеміз бе, жоқ әлде суды аз ішудің себебінен бүйректің қызметі нашарлай ма? Қазір экранға назар салайық, сауалдарыңыз болса міндетті түрде хабарласыңыздар. Адам денесінде 1,5 литр қан күн сайын бүйрек арқылы сүзгіден өтеді. Бүйрек ағзада зәр өндіріп, оны несеп жолдары арқылы сыртқа шығарады. Ағзада зат алмасу кезінде пайда болған сұйықтық пен токсиндерді сүзгіден өткізіп, зәрмен бірге айдап жібереді. Сол сияқты қанның қышқылдық дәрежесін арттырмау үшін сілтілік тепе-теңдікті реттеп отырады. Ал бүйректің жұмысына біздің күнделікті су ішу тәртібі қалай әсер етеді? Су ішкенде қалыпты жағдайда адам ісінбейді. Неге ісінеді? Вообще бүйректің қызметі бойынша кешкі сағат 6-дан кейін бүйректер ұйықтайды. Сондықтан 6-дан кейін судың көлемін азайту керек. Мысалы, көп адамдар шағым түсіреді таңертеңгі уақытта. Көздің айналасын, қабақтың ісінуі, беттің ісінуі, ол көп жатар уақытта 6-дан кейін, яғни 9-10 кезінде шамадан тыс су көп ішсе, содан ісінуі мүмкін. Ісіктер пайда болғаннан кейін ертесіне күні бойы өзінен өзі тарап кетеді. Бұл қалыпты жағдай. Болады патологиядан ісіктер. Ол кезде уже дәрігердің көмегіне бағынып қарауы керек. Бүйрек артериялық қысымды қалыпта ұстап, гормондарды өндіруге атсалысады. Онымен қоса D дәруменін өндіріп, қандағы кальций мөлшерін қалыпта ұстап тұруға қатысады. Ал оның істен шығуына инфекция, созылмалы дерттер, нашар экологиялық ахуал, дәрілер, тағамдық токсиндер, темекі тарту, алкоголь, салауатты өмір салтын сақтамаудың барлығы да өз әсерін тигізеді. Бүйрек аурулары көбінесе білінбей жүріп пайда болады. Бүйректің бірінші зақымдайтын ауру қант диабеті болса, одан кейінгі орында күретамыр гипертониясы. Ақуыз бен тұзды көп пайдалану бүйрекке зиян. Суық тигізу, аяқты жылы ұстамау да оның қызметін бұзады. Қант диабетімен, гипертониямен ауыратын адамдар бүйрегін жиі тексеріп тұруы керек. Бүгінде еліміздің 7000-нан астам тұрғыны бүйректің жұмысы тоқтауы салдарынан жасанды бүйрек аппаратының көмегіне зәру. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпаратына сәйкес, әлем тұрғындарының 10% түрлі бүйрек ауруларына шалдыққан. Статистикалық деректер бойынша бүйректің созылмалы аурулары өлім-жітім факторлары бойынша алдыңғы орында тұр. Ал бүйрек қалыпты жұмыс істеу үшін не істейміз? Ол үшін су ішудің маңызы қандай? Студиядағы теледәрігерлеріміз айтады. Бүйректің қызметі әрине көп, күндіз-түні 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Әсіресе жатар алдында су ішпе деп жатады дәрігерлер. Неге? Өйткені біз бүйрекке нагрузка береміз. Ол тек қана бүйрекке емес, ол мидан бастап бауырға, яғни біз ұйықтай береміз, сендер жұмыс істей беріңдер деген сияқты бір приказ берген сияқты боламыз. Сол себепті жатар алдында суды шектеген дұрыс. Енді бүйрек адам не үшін ісінеді? Суды қалай ішкен дұрыс? Аз ішкен дұрыс па, көп ішкен дұрыс па? Бүйрек аурулары кезінде бүйректің жаңағы қызметтерін айтып өттік, яғни ол секрециялық қызмет, фильтрациялық қызмет, экскрециялық қызмет, регуляциялық қызмет, иә. Бүйректің жалпы ауруы кезінде оның әр қайсының өз стадиясы бар. Яғни бүйректің қызметін біз қалай есептейміз? Креатинин деген маркер бар, биохимиялық қаннан алатын көрсеткіш. Соны біз калькуляторға салып, бүйректің қызметін қаншалықты істеп тұр, соны есептейміз. Оның өзінің стадиясы бар, яғни бірінші стадиядан бесінші стадияға дейін. Яғни қалыпты да бізде скорость клубочковой фильтрации, яғни шумақшаның жылдамдығы 90 миллилитр минуттан жоғары болу керек. Ал бірінші стадиядан бастап 90, екінші стадиядан бастап 89-60, үшінші стадиядан бастап 59-30 деген сияқты төмендей береді. Бесінші стадия 15 миллилитр төмен болады. Яғни осыған сәйкес, әр стадиясына сәйкес бізде суды шектеп отыруымыз керек. Мысалы, бірінші стадияда біз суды барынша 1,5 қалыпта ұстаймыз, бірақ ісінуге байланысты. Егер ісіну болса, онда судың мөлшерін төмендетеміз. Екінші стадияда 1,5 литрға дейін, үшінші стадияда 1 литрға дейін, төртінші стадияда 1 литрдан 0,5, яғни жарты литрға дейін, ал бесінші стадияда уже бізде заместительный почечная терапия дейді, яғни гемодиализ алатын пациенттер, олар мүлдем суды негізі шектеу керек.
Гемодиализде 2-3 күн сайын баратын науқастар бар. Аптасына, я, 3 рет баратын олар пациенттер. Олар суды, шайды, қалай ішу керек? Ол кісілер суды барынша, енді әр адам индивидуалына қараймыз, я, жағдайына, оның анализ көрсеткіштеріне, ісіну бар ма, жоқ па, соған қарап, есептеп береміз. Жалпы тамақтан оңында есептеп береміз, су мөлшерінде есептеп береміз. Енді біздің 5-ші стадиялық пациенттер, онсыз да организм бізде шлактарды, токсинді, сұйықтықты шығара алмай жатқандықтан, оған қосымша бізге нагрузка берудің қажеті жоқ. Біз қай кезде білеміз, яғни ағзада, мысалы, сусыздану болып жатыр, иә? Яғни бізде уже зәрдің түсі өзгереді дедік. Ол бізде бүйрек арқылы фильтрацияланғандықтан, бізге бүйрегімізге қажетті су келмей тұр, значит, біздің зәрдің түсі де өзгереді. Яғни зәрдің түсі қанық түске анықталады, негізі прозрачный түсте, иә, ақшыл сары түске айналады, иісі ащы бола ма? Иісі, я, резкий запах болат, өткір, я, өткір иіс болат. Одан кейін зәр анализін тапсырған кезде біз байқаймыз, плотность мочи дейміз. Яғни ол жоғары болады. Яғни су ішпейтін адамдарда, диарея болған пациенттерде, қант диабетімен ауыратын, яғни қант диабеті шөлдейді, соған сәйкес кіші дәретке көп барады. Сол пациенттерде бізде осы сусыздан байқап жатамыз. Енді бүйрек аурулары кезінде жалпы суды шектегеніміз дұрыс болады, яғни жаңа айттым, стадиясына қарай дұрыстап, шектеп, өз мөлшеріне қарай қабылдаған дұрыс. Енді су іштім, ісіндім, ол бүйректен ба деген сұрақ, яғни ол бірден бүйректен көруімізге болмайды. Иә, бірінші нақты анықтап алуымыз керек, яғни ол бүйректен ба, әлде жүректен ба деген сияқты. Абай Құрматханұлы, WhatsApp желісіне де сұрақтар келіп жатыр, көрермендер хабарласқан. Су ішсем жүрегім айнет дейді. Бір стақан су ішкеннің өзіне де жүрек айнет. Қандай дәрігерге барып тексерілу керек? Бұл ненің белгісі болуы мүмкін? Бұл жерде, яғни ол кісілерде жүрекке әсері берген сияқты, айныған сияқты сезім береді. Ол жерде жүрекке негізі қатысы жоқ. Қандай? Ол жерде науқасқа асқазанның, яғни аурусының ауруларына байланысты. Өйткені бізде кезбе нерв деген нәрсе бар. Кезбе нерв, яғни бас миларының ішіндегі 10-ші нерв болып табылады. Ол үлкен нерв болғандықтан яғни жүрекке және одан кейін барып асқазанға, бауырға және ішек аймақтарына дейін тармақтар беретін үлкен нерв болып табылады. Сол кезде адамдар көп суды ішкен кезде, асқазан жара аурулары бар адамдарда тітіркену басталады бірден су ішкен кезде. Содан кейін жүрегі айнып, жүрегі айныққандай сезім береді. Бұл жерде екі нәрсе бар. Жара кездерінде тітіркену арқылы, яғни рефлекс береді, иннервация бер, яғни асқазанға ауырлық күші түсті деген нәрсені береді, адамға бір жүрегі айныған сияқты суды ішсе бір мазасы қашатындай болады. Ал енді екінші жағдай болып табылады, асқазанға, яғни суды бірден келіп іше салған кезде адамдарда көбісіне жүрегі айныған сияқты болады. Оның себебіне келетін болсақ, бізге организмге тамақ түсті, қандай да бір тамақ түсті деді де, өттің бөліну мөлшері арта бастайды. Сол кезде өт мөлшерінен бөлінген кезде, яғни дискинезия дейді, сфинктерлар, яғни асқазан ішек бүрлеріндегі сфинктерлар ашылып кетеді де, проход. Ол асқазанға, асқазаннан өңешке қарай, яғни ащы дәммен, яғни жүрек айныққандай сезім береді. Соған байланысты адамдар өт жолдарын тексеру керек, асқазанда жара бар ма жоқ, жоқ деген анықтау қажет болады. Ол үшін көрерменіміз бар, хабарласқан Абай Құрматханұлы, байланыста тұр екен, қосайықшы. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Аты жөніңіз? Саламатсыздар ма? Иә, айта қойыңыз. Аха, мен Алматы облысы Панфилов ауданы Қасалынан хабарласып отырмын, есімім Жадыра. Не мазалайды сізді? Студияның қонағы ханымға сұрағым бар еді, дәрігер ханымға сұрағым бар еді. Мен жасым 37-де, мүлде су ішпеймін, бірақ күнделікті құрт жеймін. Бір күнде өтірік айтпасам бір 20-ға дейін жеймін, 10-15 құрт спокойно жеп қоямын. Сосын құрт болмаса топырақ жегім келеді. Топырақ жеудің белгісі анемия деп айтып жатыр біздің дәрігерлер, иә? Ал толықтырайық, жауап берейік Жадыраға. Саламатсыз ба? Енді су ішпесеңіз де мүмкін шаймен толықтыратын шығарсыз оның орнын. Жалпы енді сұйықтықты мүлде аз ішем. Күніне қанша ішесіз, қанша шығады? Жалпы салмағыңыз қанша? Салмағым 77. 77-де 800 сондай. 37 жастамын. Жалпы енді тұз, яғни құрт ол тұз ғой. Сіздің ағзаңызда, яғни ешқандай сигнал келмесе, қандай да бір ауытқу бар деген сөз уже. Яғни бізде натрий көп, тұз деген ол біздің ағзамыздағы натрий, иә? Жаңа мырзамыз айтып өткенде, иә. Сондықтан да қазір сізге уже топырақ жейтін жағдайға жетсеңіз, онда сіздің ағзаңызда уже анемияның алғашқы белгілері бар екені көрініп тұр, және де сусыздануға ешқандай сигнал келмейтіні көрініп тұр. Сондықтан да
өзіңіздің жеке поликлиниканыңызға барып, жалпы тәжірибелік дәрігеріңізден жалпы анализдерді алып өткеніңіз дұрыс, өйткені қазірден сіздің жасыңыз әлі жас. Сондықтан да ары қарай бұл ауруды өтетіп алмау үшін қазірден емделгеніңіз дұрыс болады. Өйткені күніне 20 құрт. Ешқандай су ішпесе, организмді сіз былайша айтқанда улап жатсыз, тұзбен улап жатсыз, әр тінді ісіндіріп жатсыз. Ол сізге қазір қордағы күш бар сізде, запаста тұрған депо дейміз. Жастықтың энергиясы. Қор бар сізде, сол пока сізде декомпенсациялық қызмет атқарып жатыр. Сондықтан да уақыт жібермей барып, емделгеннен бұрын тексеріліп алғаныңыз дұрыс. Қандай ең басты анализдер тапсырдыңыз? Бірінші, міндетті түрде дәрігерге бару керек қой, ма? Иә, міндетті түрде дәрігерге барасыз. Жалпы қандай анализ тапсыратынын айтады, тыңдап алыңыз. Яғни бұл кісіге жалпы қан анализін тапсыру қажет болады, және одан кейін бар коагулограммалық анализдер тапсыру қажет болады. Сонымен бірге, яғни зәр анализін тапсырасыз. Зәр анализі Ничипаренко әдісі бойынша тапсырса өте тиімді болады. Сол кезде біз нақтырақ анықтайтын боламыз. Анемияның анық белгісі бар. Анемияның анық белгісі екен біз нақты қоя алмаймыз. Өйткені адамның, яғни потребность жетіспеушілігі, темір жетіспеушілік анемия ма, немесе буын екілікті жетіспеушілік анемия ма, біз әлі күнге дейін нақты диагноз. Сол үшін алдын ала білу үшін бұл кісіде гемоглобиннің мөлшерін анықтап алу қажет болады. Ары қарай бұл кісіден сұрастырып, яғни тырнақтарының түсуі, шаштарының түсуі, әрбір симптомдардың бәрін, яғни науқастан сұрау арқылы материал жиналады, соған байланысты нақты анализдерге рәт жіберіледі. Биохимиялық көрсеткішті тапсыру керек. Ондағы темірдің құрамын, витамин D-ның құрамын, және де креатинин мочевина дейміз, яғни бүйректің қызметіне жауап беретін көрсеткіштер, және ең бірінші натрийдің мөлшерін көретін, яғни биохимиялық анализ тапсырғаныңыз дұрыс болады. Түсінікті ғой, Жадыра? Дәрігердің айтқандары түсініксіз болды. Жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, биохимиялық анализ тапсырасыз. Сосын коагулограммалық анализ тапсырасыз. Коагулограмма деген ол қанның ұйу факторларын анықтайтын анализ ғой. Түсіндім, рахмет сіздерге. Көп-көп жұмыстарыңыз сәттілік тілеймін. Алла разы болсын. Сау болыңыз. Гауһар Әлібекқызы, бүйрек ауруларына қатысты қандай диагноз бар науқастарға суды мөлшерін азайту керек екенін айттыңыз. Енді бүйректің төмен түсуі дегенде кездеседі. Бұндай жағдайда судың мөлшерін азайтамыз ба, жоқ қалыпты жағдайда іше береміз бе? Жалпы бүйректің төмен түсуі, яғни өзінің тұрған орнынан түсуі, көптеген себептерге байланысты түсуі мүмкін, яғни жүктілікке байланысты, травмаға байланысты, немесе туа пайда болған деген сияқты. Оны бірінші ажыратып алуымыз керек, біз бүйрек түсті ме, әлде ол анатомиялық өзгерген ба, яғни дистопия туылғаннан сол жерде орналасқан ба деген сияқты. Сол үшін көбінде өзі жасатқаннан кейін нефроптоз деп келеді. Бірінші стадиядан, үшінші, төртінші стадияға дейін. Ол төмен түсу біз УЗИ арқылы қойылмайды. Біріншіден, оны тек экскретор урография деген әдіс бар. Сол әдіс арқылы жасатамыз. Оны көбіне келсе бермейді. Пат адамдар жасатуға келсе бермейді. Яғни нефроптоз, оны қай кезде жасаймыз, ол нақты нефроптоздың белгілері бар. Белін көтер алмайды, яғни біз белдің, омыртқалардың ауруымен дифдиагностика жасап барып, жасалғаннан кейін ғана экскретор урография жасаймыз. Және де ол емі жоқ, нақты емі жоқ, және де судың ешқандай оған қатысы жоқ. Ал енді бүйрегінде тас, құм жиналған науқастарымыз бар, олар суды қалай ішу керек? Ол кісілер суды көбірек ішкен дұрыс. Құм, су, өйткені біз суды көп ішкен сайын, соответственно дәретке көп барамыз. Яғни өз еркімен жаңағы жиналған тұз, құм, тас өз еркімен шығып кетуі мүмкін. Ол енді тастың түріне қарай, оксалат па, урат па, фосфат па, қай түрі, сол көлеміне қарай. Көлеміне қарай, ол зәрмен шығып кетуі мүмкін. Ол тек қана тастың емес, басқа инфекциялық циститтің алдын алады, пилонефриттің алдын алады деген сияқты. Цистит кезінде көп жағдайда біз керісінше суды аз ішіп қоямыз. Өйткені қорқыныш сезімі бар ғой. Дәретханаға бармау үшін. Бірақ бізге инфекцияны жою үшін су керек. Суды көбірек ішу керек. Сіздерге сауал қоямын деген тағы бір көрерменіміз бар, байланыста тұр. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Иә, тыңдап отырмыз. Айта қойыңыз сұрағыңызды. Сәлеметсіз бе. Сұрағыңызды қойыңыз, тікелей эфирдесіз. Өткен ақ-қалатты жандардың мерекесі құтты болсын, бәріңізге денсаулық тілеймін. Келе дәрігерлерге көп-көп рахмет. Сізге де рахмет, тұрақты көрерменіз. Мен батыс Қазақстан облысы Бұрлаудана Ақсай қаласынан
хабарласып тұрмын. Менде бір бүйрек. Судың мөлшерін білгім келеді. Былай ішінбейін. Бірақ деген аяқ қолым қатты тоңат, құттай тоңса болды, цистит болып ауырамын. Бір бүйрек ол туа пайда болғаннан ба, әлде келе-келе қандай да бір аурудың себебінен алынған ба? 89 жылы операция жасап алып тастады. Түмен түскен жұмысы тоқтаған деп алып тастады. Жұмысы тоқтаса сморщина, яғни солған бүйрек болып табылады. Ісін бейімдейді апамыз. Жалпы сіз жылына екі рет анализдер тапсырып, тексерістен өтіп тұрасыз ба? Анализ тапсырып тұрам. Менде деген жақсы, сіздің сұрағыңыз қанша су ішем? Бір бүйрекпен қанша су ішу керек? Егер сізде ісіну ешқандай ісіну болмаса, онда қалыпты түрде су мөлшерін іше бересіз. Өзіңіздің салмағыңызға 30 мл суды көбейтіп, жалпы 1,5-2 литрдей суды іше бересіз. Өйткені сізде жалпы бізде екі бүйрек болғанымен, қазір сізде бір бүйрек ол өз қызметін атқара береді. Екі бүйрек, бір бүйрек қызметін атқара береді. Сондықтан да 1,5-2 литр сұйықтықты іше беріңіз. Бірақ егер қандай да бір ісіну болып жатса, суды мөлшерін міндетті түрде шектеуіңіз қажет. София, түсінікті ғой сізге? Иә? Иә, иә. Ал енді деген жаңағы деген цистит болу бұған байланысты ма, байланысты емес па? Бүйрегіңізге қараңыз, бізде бүйректен шыққан зәр ол стерильный, яғни ешқандай да бір микроб жоқ, яғни ол қуықта түскеннен кейін барып қана. Сіз ол цистит не үшін болады, ол себебіне байланысты, фактор риска қандай, может сіз уақытында кіші дәретке бармай, ол зәр бүйрекке қайттан көтерілу арқылы дамыған шығар. Сол себептіден циститтің нақты себебін байқаған дұрыс. Суды көп мөлшерде іше беріңіз. Керісінше, суды көп ішкен сайын циститтің алдын алады сізден. Егер ол бактериалды болса, суды көп ішуіңіз керек. Жалпы циститтің себебі микроб қой, бірақ именно қандай микроб, оны жалпы тексерістен біліп жатамыз. София, түсінікті ғой. Рахмет, рахмет. Жақсы, сізге де рахмет хабарласқаныңызға. Бізде қазір шағын үзіліс. Одан кейін неге біз шөлдесек ыстық шай ішеміз, ыстық шай су ішкен ағзаға пайдалы ма, зиян ба? Теледәрігерлер жауап береді. Ыстық шай ішу шөлді баса ма? Оның зияны қандай? Ыстық суды қандай температурада ішкен жөн? Мамандар жауап береді. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Жаздың ыстық, аптап ыстық күндерінде біз барлығымыз ой терлеп шай ішкенді ұнатамыз. Ыстық шай, ыстық сусын терді баса ма? Жалпы ыссы шай ішкен ағзаға қалай әсер етеді? Қазір алдымен бейне материалға назар салайық, одан кейін дәрігерлерден анық қанығын білетін боламыз сұрап. Жаздың ыстық күндері терлеп тұрып шай ішкенге не жетсін? Алайда мамандар ыстық шайды немесе суды 60 градустан төмен ішуі шарт дейді. Егер 80 градустан ыстық су жоғары ішілетін болса, онда өңештің сыртқы қабаты күйіп атрофияға ұшырайды. Ал атрофия кейін қатерлі ісік ауруларын тудыруы мүмкін. Сол себепті мамандар жазды күні ыстық шай мен ыстық суға әуес болмауға кеңес береді. Негізі шай ол бізде тамаққа жатады, суға жатпайды. Себебі біз шаймен бірге оған қант қосамыз, түрлі жеміс-жидектер қосамыз қазір. Оның құрамында килокалория бар, яғни тамақ болып есептелінеді. Егер шайды көп уақыт, көп үнемі іше беретін болсақ, жаздың күні ыстық күндерде, онда шайға деген сізде сұраныңыз көбейе береді. Себебі сіз кофеинді аласыз, тағы да алғыңыз келеді, тағы да алғыңыз келеді. Басыңыздың ауруын басуы мүмкін, бірақ сізді зәрайдағыш қасиетке ие қылады. Оның әсерінен бүйрекке салмақ түсіресіз. Сондықтан шайды өз мөлшерінде 400 мл-ден ішуге болады. Егер сіз шай ұғымар, яғни күніне 1 литр шай ішетін болсаңыз, онда оның мөлшерін былай азайтуға болады. Бірінші күні 700, екінші күні 500, үшінші күні 300. Сосын тек күніне бір кесе, яғни 150-200 мл-ге дейін мөлшерін азайтсаңыз болады. Себебі мамандар шайдың құрамында кофеин және бояу бар дейді. Ол шайға деген тәуелділікті арттырып, жүрек қағысы мен тыныс алуды тездетеді. Ал шайдағы бояу тісіңіздің түсін өзгертеді. Шөлді басу үшін жазда су ішудің тәртібі қандай? Жаз мезгілінде болсын, қыс мезгілінде болсын, міндетті түрде бөлме температурасындағы суды ішу қажет. Себебі
бірден көбісі жаз мезгілде қатты күннің ыстығына байланысты тоңазғыштарға сап қояды да суды бірден келіп ішеді. Соның әсеріне тамақтар ауыруы мүмкін, себебі ол ағзаға келіп түскен бір шок сияқты болады. Сондықтан да бөлме температурасындағы суды ішкен дұрыс. Мысалға мен өзім 8 жыл болды тек қайнаған су ішемін. Шай іше алмаймын. Ал бұл дұрыс па? Қайнаған судың ерекшелігін айтайық. Жалпы судың екі түрі болады. Тірі су және өлі су деп аталады. Тірі су ол католит, өлі су анолит. Католитте pH 7 мен 11-дің арасы, өлі суда pH 2,5 мен 5-тің арасында болады. А енді өлі судың ішкен кезде оның құрамында минералдары аз болады да, бірақ ол қабынуды басатын қасиетке ие. Ал тірі судың пайдасы өте зор, ол ағзадағы шөлді басады, арықтатуға көмектеседі, оның құрамында түрлі микроэлементтерге бай болады. Ал қайнаған су енді біз бұл жерде суды тағы да өлтіреміз. Өлген судың құрамында не қалады? Бізде иондалған кальций көбейіп кетеді. Ал иондалған кальцийдің ағзаға не зияны бар десеңіз, ол біздің жаңағы бүйрекке, өт қабымызға тастың түзілуіне себепші болады. Сондықтан да қайнаған суды көп ішуге болмайды. Яғни ішуге болады, бірақ артық мөлшерде ішуге болмайды. Расында теледәрігерлеріміздің арқасында мен өзіме пайдалы ақпараттардың бәрін білудемін. 8 жылдан бері тек қайнаған су ішіп, бойыма минералды заттарды сіңірмеген екен. Ал егер сіз күннің аптап ыстығында ыстық шай ішуден әлі бас тарта алмай жүрсеңіз, онда бірінші мөлшерін азайтыңыз. Ал егер сіз дәлмен секілді тек қайнаған су ішіп жүрсеңіз, онда табиғи су ішуге әуестенгеніміз абзал. Себебі табиғи суда ғана бойына керек барлық микроэлементтер сақталған. Біздің үлкен кісілер, ата-апаларымыз бір отырғанда бір самаурын шайды тауыса алатын қасиетке ие, иә? Бұл ағзаның сусыздануының белгісі ме, жоқ әлде әдет пе? Бұл жерде бізде негізі әдет деп айтсақ болады. Өйткені апаларымыз өздерінің бір әңгіме құрып не істейтін нәрселері бар, ол кісілердің яғни шаймен отырады. Ал енді бұл жерде әдет деп айтқан себебіміз жаңада теледәрігердің бағдарламасында да айтып кетті, кофеин бар деп құрамында. Өздеріңізге белгілі шайдың ыдысын, яғни соңғы кездері біраз уақытқа дейін салқындатып тұндырып қалатын болсаңыздар, шайдың шаймысы қалады. Яғни шайдың шаймысы қалған кезде ол негізі пленка деп аталынады. Оның құрамында яғни кофеин өте жоғары болып тұрғандықтан адамға бұл эйфория қасиет береді, адамға тәуелділік береді. Бізде темекі шегетін адамдарда никотин болады. Ал енді шай ішетін, кофе ішетін адамдарда кейбірде тәуелділік пайда болады, өйткені оның құрамында кофеин болады. Яғни екеуі де инмен бітеді, бір-біріне кішкене тәуелділік адамға эйфориялық қасиет береді. Ал бұның бір жаман жері, қара шай яғни қантты қан қысымын, кофе яғни қан қысымын жоғарылатады, кофеиннің құрамы. Ал одан кейін бар тамырларда бастың тамырларын яғни тарылтатын қасиеті бар. Ал енді ыстық суығына байланысты болатын болса, ыстық әрине жаңада айтып кетті, өңештің қатерлі ісік ауруларына. Яғни біздің қазақ ісігі бойынша бірінші орында өңештің қатерлі ауруларынан. Себебі біз барлық нәрсені ыстықтай ішеміз, ыстықтай қылтамақ, ыстықтай тамақты да, шайды да және ыстықтай барлығын ішкенді ұнатамыз. Сол үшін ыстық сорпа. Бұл негізі ыстықтай ішпеуді біз ұсынамыз. Жаңада айтып кеттік. Қалай байқаймыз енді 60 градус жылы күйінде ішу керек. Біз шайдың қайнаған кезде судың температурасы 90 градус болады, иә? Сосын неше минут күтуіміз керек? Салқындаған. Негізі шай кезінде яғни ыстықтай ішкен жақсы барлық жерде де. Өйткені бұл нәрсені біз салқындатып ішетін болсақ, дәмінің өзгерістері басқаларын бәрі алып келеді. Ал жалпы негізі шайды ыстықтай ішпеуге кеңес береміз, бірақ адамдар ары қарай өздерінің шешімінде. Негізі осындай аурулардың алдын алу үшін. Ал енді жаңағы кофеиннен кейін келетін болсақ, бұл кісілерге қан қысымының жоғарылауы нәтижесі инсульттің алдын алуына, яғни шайды азайтқанымыз дұрыс болады. Яғни бұл нәрседен біз бірден алып тастай алмаймыз организмді. Шаймен деп бірден ақырындап темпін түсіру арқылы, яғни құтыла аламыз. Абай Құрматханұлы, осы бағдарламаға дайындық барысында судан улану дегенді де оқып қалдым. Ондай да болады ма? Әрине болады. Өйткені судан улану кезінде адам организмі суды мөлшерден тыс ішіп қойған жағдайда адамның ішіндегі микроэлементтер жаңада басында да айтып кеттік. Шайылып кетеді. Содан кейін бар гипергидратация кетіп қалады адам организмінде. Су көбейеді, қан қысымы жоғарылайды, кризге де алып келуі мүмкін. Және қан тамырларды тіндер, яғни ісінген тіндер, яғни қысып қалуы мүмкін. Бір-біріне кедергі жасайды. Содан кейін қанның регуляциялық қызметі өте төмендеп, адамға патологиялық аурулар алып келуі мүмкін. Енді біз нефролог дәрігер Гауһар Әлібекқызынан сұрайық. Сіз зәрдің түсіне
оның күнделікті баратын мөлшеріне назар аудару керек дедіңіз. Біз көп жағдайда күніне 3-4 рет қана кіші дәретке баруымыз мүмкін. Бұл қалыпты ма, аз ба? Әлде оның көлеміне, мөлшеріне назар аудару керек? Енді біз контроль жасауымыз керек, бақылауымыз керек. Қанша сұйықтық іштік, сонша сұйықтық шығу керек. Жалпы мысалы 100% су ішетін болсақ, 85% шығу керек. Қалғаны біздің термен, деммен шығады деген сияқты. Мына қараңыздар, суды көп ішкен, сәйкесінше суды сонша шыққан, яғни зәрі сонша шыққан адамдарда осындай болады, түсі де осындай болады, қалыпты жағдайда болады. А егер суды аз ішеміз, сәйкесінше зәрдің түсі де, иісі де өзгереді. Біздің ағзамызда, яғни әртүрлі уланулар қалып келеді. Енді күніне 3-4 рет бару деген ол өте аз. Аз, иә? Иә, аз болады әрине. Өйткені, значит, сіз сұйықтықты аз қабылдап жатырсыз. Соған сәйкес сіздің зәріңіздің де көлемі өзгеріп жатыр деген сөз. Енді күніне ересек адамдар 7-8 рет кіші дәретке шығу керек. Ал балалар? Балалар ол жасына қарай. Енді кішкентай жастағы балалар олар көп рет шығады, есейгенде уже кіші дәретке шығуы азая бастайды. Тағы бір көрерменіміз бар екен, хабарласқан. Сәлемет, тыңдап тұрмыз сізді. Сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды айта қойыңыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз, иә. Біз Сарыағаш қаласынан хабарласып тұр едік, атым Құрал деген. Иә. Бізде мынау өздеріңізге белгілі Сарыағашта негізінен минералды су ғой, колонкадан ағатын нелер. Сол суды үнемі пайдаланған адам ағзасына зиян емес па? Постоян минералды су ішіп тұрған. Түсінікті, жақсы сұрақ, иә. Саламатсыздар, Құрал. Бұл жерде негізі Сарыағашта өзі белгілі, өйткені ол жақта құрамында минералды тұздар өте көп болып табылады. Біріншіден, екіншіден ол жердің суының бір жақсы жері, яғни йодтың аса көптігі судың құрамында. Яғни Сарыағаш суларының қазіргі таңда зерттеулер бойынша жара ауруларына өте жақсы көмектесетіндігі, және одан кейін барып асқазан ішек аурулары кездерінде жақсы көмектесетіндігі, яғни ол жерде неге асқазан ойық жара ауруларында жақсы көмектеседі. Ал енді күнделікті тұтыну. Күнделікті тұтыну. Енді жаман әсеріне келетін болсақ, адам организмінде бізде судың құрамында тек қана өз судың H2O, яғни H2O-ның ғана өзі емес, оның құрамында металдар, цинктар, және темірлер, және одан кейін барып йодтар, басқа да мырыштар, бүкіл темір металдар болады. Ал енді Сарыағаш суында металдардың көптігі бар, йодтың жоғарылығы бар. Оны көп ішу қолдану арқылы біз организмде басқа да ауруларға алып келеміз. Және де ол жерде бізге адам организмінде, яғни цинктің жоғарылап кетуіне алып келуі мүмкін, мырыштың жоғарылап келуі мүмкін, терідегі, яғни кожалық элементтердің, яғни бұзылыстарын алып келеді, яғни тері ауруларын алып келетіндігі анықталған. Сондықтан да күнделікті ішу онша пайда емес. Қандай да минералды суды алмасақ та, ол сілтілі болып табылады. Ал сілтілі су біздің ағзамызға пайдалы. Бірақ оны тек курспен қабылдаған дұрыс. Күн сайын ұзақ жылдар болмайды. Ол тек қана асқазан, басқа да өт жолдарына емес, ол бүйрекке де өте маңызы зор. Тіпті бүйректің соңғы стадияларында да біз сілтілі суды рекомендация жасаймыз. Ал енді Сарыағашта тұратын көрермендеріміз қазір ойланып қалуы мүмкін. Ал енді сонда біз қандай су ішеміз деп? Қалай ішкен дұрыс? Барынша сіз ол суды курспен ішкен дұрыс. Яғни мысалы қараңыз, 6 ай уақытында, яғни қадымғы қалыпты су қабылдайтын болсаңыз, 20 күн, 1 ай аралығында сілтілі су қабылдасаңыз болады. Яғни жылына 2 рет сондай курс алсаңыз болады. Ал күнделікті қалыпты түрде сілтілі суды ішсеңіз, ол уже біздің организмдегі жаңағы минералдардың көбейіп кетуіне, йодтың көбейіп кетуіне алып келеді. Құрал, түсінікті ме сізге? Түсінікті. Менде кішкентай тағы бір екінші сұрақ бар еді, бола ма екен? Қоя қойыңыз, иә. Мына мысалы бізде колонкада ағатын суларда хлор болады ғой, соған біз фильтр орнатамыз да. Иә. Енді біреулер айтады, сол фильтр орнатқан кезде жаңағы фильтрден шыққан суда адам ағзасына қажетті микроэлементтер жойып тастайды дейді. Сол дұрыс па? Қаншалықты дұрыс осы? Иә. Жаңада бұл сұраққа хабарласқан көрермендер болды. Фильтрден шыққан суды ішу. Иә. Қысқа нұсқа жауап береге? Фильтрден шыққан су, яғни фильтрлер қазіргі таңда әртүрлі фильтрлер көп. Олардың қаншалықты тазалағанына байланысты дұрыс. Фильтр тазалаған кезде микроэлементтер алынып қалады да, су өлі болатындығы рас. Біз бұл сұраққа бағдарлама барысында хабарласқан көрерменге жауап берді. Құрал, бүгінгі бағдарламаның толық нұсқасын YouTube-тан көріп шығыңыз. Ал енді
құдықтан, кәдімгі жерден, ауладан су ішетін тұрғындар бар елімізде. Олар суды қалай ішу керек? Қайнатып ішу керек пе міндетті түрде? Осыны айта кетсек. Жоқ, ол қайнатудың қажеті жоқ. Кәдімгі аулада құдықтың суы? Енді ол тереңдігіне байланысты. Ол қаншалықты тереңдікте қазылған су деген сияқты. Егер негізі қайнату міндетті емес, оны фильтрдан өткізуде міндетті емес. Көбінде ол қалалық суға қарағанда ауылдық, яғни құдықтан алынатын су тазарақ болса болады. Жақсы су болса, иә, тереңдігі терең болатын болса, онда ол су өте жақсы организмге жақсы көмек береді. Ал енді бүгінгі бағдарламаны қорытындылайық. Сіз нефролог дәрігер ретінде қандай кеңес бересіз қысқа нұсқа? Жалпы судың мөлшерін көбейтеміз. Өз-өзімізге, денсаулығымызға тұрақты түрде көңіл бөліп, қажетті мөлшерде суды салмағымызға мөлшеріне қарай ішуіміз керек. Ауырмаңыздар. Бүгін студияға келген мамандарға алғысымыз шексіз. Бағдарламаның толық нұсқасы YouTube-та жүктелетін, сіздер жақсы білесіздер. Барлық бағдарламаларымыз YouTube-та жүктеулі тұр. Уақытыңыз болса асықпай қарап шығыңыз. Денсаулықты күту өз қолыңызда. Теледәрігер сіздің жеке дәрігеріңіз. Эфирде кездескенше аман болыңыздар.